Жастар тәжірибесі жас мамандардың жұмысқа орналасуына мұрындық болар мемлекеттік бағдарлама. Осы орайда Қазталов ауданында жүйелі жұмыс жүргізіліп, бірнеше жас өз мамандығы бойынша тұрақты жұмысқа қабылданды. Толығырақ тілші бейне материалында. Қазталов ауданында 2021-2025 жылдар аралығында 90 жас маманға 130 миллион 920 мың теңге қаражат бөлінбек. Күні бүгінде 64 жас тиісті мемлекеттік мекемелерде қызмет атқаруда. Солардың бірі Әли Қадержанов. Ол Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің 2022 жылғы түлегі. Мамандығы жерге орналастыру. Аудандық жұмыспен қамту орталығына жолығып, ұлттық жоба мемлекеттік бағдарламасы арқылы мамандығы бойынша жұмысқа орналасқан. Мемлекеттік қызметті таңдаған ең бірден бір себебім, біріншіден осы халқыма адал қызмет еткім келеді, және де осы еліміздің, Қазақстанымыздың болашағына, дамуына, осы ауданымыздың ауыл шаруашылығының көркеюіне өзімнің үлесімді басқым келеді. Қазіргі кезде ауылдық жерге жас мамандар тарту бойынша түрлі мемлекеттік бағдарламалар бар. Осы бағдарламалар негізінде Қазталов ауданында да нақты жұмыстар атқарылып отыр. Жастар практикасы биылдан бастап жаңағы біздің аудан бойынша 130 миллион ақша бөлініп тұр. Енді соған жастар дипломын алып жаңағы жас мамандар келіп осыған қол жеткізе алады. Бұның жаңа ережесі өзгерді. 12 айға дейін мерзімі және ақшасы 30 айык. То есть жаңағы 103.500 теңге қазір жаңа келген маман өзінің мамандығы бойынша жұмысқа орналасып жаңағы бір жылға дейін осындай 103.500 теңге ақшасын ала алады. Қазіргі таңда ауданда жүздеген жастар осы жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы әр салада еңбек етіп жүр. Білімді жастар мемлекеттік қолдаудың арқасында өңірдің дамуына өз үлестерін қосып келеді. Лұқпан Елеу, Мейірбек Бисекешев, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.